Осы павлодарлық полицейлер есірткі саудасының алдын алу үшін ерекше әдіс тәсілдерді қолдануға көшті. Жастар арасындағы түсіндіру жұмыстары дәріс, жадынама тарату форматында ғана емес, ойын, спектакль түрінде де жүргізіледі. Өңірде жыл басынан бері есірткі тарату және сатуға қатысты 200-ге жуық құқық бұзушылық тіркеліп, 400 келден астам зиянды зат тәркіленген. Мұндай қылмысқа барғандардың басым бөлігі 18 бен 23 жас аралығындағы азаматтар. Сондықтан кешенді шаралар мектеп және колледж студенттері арасында Работы с подростками и молодежью мы. Жас өспірімдер мен студенттерге маңызды ақпаратта ойын форматында жеткізуге тырысамыз. Мәселен, есірткі қылмысы үшін ұсталған азаматтың сотын спектакль ретінде көрсеттік. Бұл процеске болашақ заңгерлер мен құқықтанушылар тартылды. Олар үшін бұл қызықты. Жастармен психолог та жұмыс істейді. Профилактикалық дәріс және диспут сынып сағаттар ғана емес, олар профилактикалық ойындар, рөлдік ойындар арқылы да жүзеге асырылады. Қазіргі таңда есірткі таратушылар көбейіп бара жатыр. Оларды алдын алу шараларын біз жүргіземіз, қарастырамыз.